Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Rabbil alemin. Salaten ve selamun alel mab'uthil emin. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Amma ba'd, esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ya barlık madak maktav halimdirin Rabbisine olsun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gasan salavatlar olsun. Oğan iyilikte ilişkin barşı jandırga Allah Ta'ala'nın iyiliği selime bereketi olsun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ömür bayan arğara jalgastıramız. Biz ötken sabahta Allah elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'nin paygamberlikka deyingi ömür bayan ötüp jatkan bolatınbız. Sonun içinde Fijar soğusuna kelgen bolatınbız, ya. Harbul Fijar degen atpen. Endi Fijar soğusuna kiruden burun sol soğusqa deyin paygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin bir oqiqasını ayta ketsek bolat. Özi bayandap beret. Jas bolat, barlığı jas bolgan go endi. Sol jas kezinde jağağı köngül köteru keşine barğısı kelet paygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Sol koy bağı jürgen kezlerinin birinde Mekke'de bir keremet köngül köteru keşi bolup jatır dep sonday xabar keledi. Paygamber salsam janındagı serigine bugünçe koylardı karay tırasım da men barıp sol nege katısıp kaytayın köngül köterip kaytayın dep paygamber salsam şıktım deyip süytip kele jatır edim anau muzikanın dausı esile bastat deyip. Ya sol muzika şıkkan karay jakka karay jaylap bulay jüre berdim deyip. Bir kezde jakındağın kezde kulağım bitildi de kaldı deyip. Ja muzikanın dausı jakındağın sayın kulağım bitildi deyip. Bir kezde sol bitilgen jerde otırıp edim bir teren bir uyku geldi deyip ademi. Сөйттім де сол жерде ұйықтап кеттім. Бір тұрсам күн деген шыжы батыр дейді жаңа. Ертеңіне өліп кеткен ғой. Күннің астында қалып қойған пайғамбар саласын. Сөйттім де бір жолы болмай қалды-ау деп келесі де тағы бір жаңа көңіл көтеру кеші болады деп. Сонымен жаңа қасындағы жігітке тастадым дейді қой тағы бір барып қайтайын мен деп. Сөйтіпке жаңа музыканыңызден былай музыка шыққан жаққа қарай жүріп отырдым дейді. Сөйтіпке жақындадым құлақ бітелді дейді ғой тағы да. Сол жаңағы құлақ бітелді бір күшті ұйқы келді дейді сол жерде сөйтсем күн тағы да шығып тұр екен дейді. Бұдан кейін бармай қоя салайын деп айттым дейді пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям. Неге бармай қоя салайын деп жатыр? Болмайды ол, өйткені ол кісі кеше тазалап тастады ғой шын. Шайтанның уәсуасын алып тастады. Шайтанның үлесін алып тастады періштелер келіп тұрсыз ба? Енді ол кісі ондай нәрсеге Алла Тағала оны пайғамбарлыққа дейін де пайғамбарлықтан кейін де сақтап қойған айсма деп аталады. Бұл пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның айып қателік күнәлардан сақталынуы осылай. Алла осылай сақтап қойған ол кісіні. Көрдіңіздер ма? Енді ана жерге баратын болса деп айтайық, барды ана жерге. Не болады ол жерде? Біріншіден ол жерде анау путқа арнап сойылған малдардың еті таратылып жатыр ана жерде. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям пайғамбарлыққа дейін аузына путтың атына арнап сойылған малдың етінен дәм татып көрген емес. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям ол ет жеп алғаннан кейін не істейді ар жағынан? Ішеді жаңағылар. Ол музыка ойнап жатыр ғой, содан кейін көңіл көтереді, билейді. Оның арты неге ұласады дейді? Зинаға ұласады дейді. Сондықтан пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям ондай жерлерден ада болған. Алла тағала ондай жерлерге ешқашан жақындатпан, құлағын бітіп жаңа жерде қалдырта берген екен пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямды. Енді сол қой бағып жүрген кездерінде болған оқиғасы ғой енді. Бұдан кейін жаңа кешегі жерімізге қайтадан келіп тоқталайық. Бұл пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям жасы 20-ға толған кезде фижар дейді. Фижар деген бұзғыншылық деген. Бұзғындық соғысы деп аталған тарихта. Фижар соғысы. Сөйтіп бұл қалай болды? Бұл мынау араб жазирасында атақты көпес бар. Нұман ибн Мунзир деген кісі. Сол көпес бір күні мынау Меккенің жанында Тайф пен Меккенің айналасында Оказ дейтін базар бар. Сол Оказ базарына үлкен өзінің керуенін жібереді бір жәрменкенің уақытында. Сол керуенді кім қорғайды менің мына үлкен керуенімді дейді ғой жаңағы көпес. Сөйтіп те тұрады да жаңағы Баррат ибн Қайс деген кісі айтады. Әй Нұғман, мен қорғап берейін дейді. Білесің менің Кинана әулетім, мына Кинана деген үлкен арабтың руы ғой. Кинанадан қорғап берейін дейді. Бұл Оказ базарының көбі Кинана жүретін жерлерінің бар. Сондықтан менің Кинана әулетінде, Кинана руындағы беделімнің қандай екенін, мәртебемнің қандай екенін жақсы білесің ғой дейді. Тамаша дейді. Өте керемет дейді. Сөйтіп сөйлеп атқан кезінде жаңа Баррат ибн Қайс деген кісі, мына жақтан Урва ибн Утба деген кісі сөзді бөліп жібереді ғой. Е, Баррат дейді. Сен Нұғман ибн Мунзирдің мынау бүкіл керуенін бір ғана Кинана тайпасынан қорғайтын болсаң дейді, бізде Аллаға шүкір бүкіл арабтан қорғап беретіндей абырой бар дейді. Сосын сен Баррат дейді,
жаңана бірінші тұрған кісі бар, қорғаймын деген кісіге. Соған тұрады да, сен осындай қыстырыспайтын жерлерде қыстырыспаш деп ше. Андай. Көпшілік адам ғой енді мынау. Сол көпшіліктің көзінше мынаны деген сойып салады ғой тілімен жаға. Екінші тұрған кісі бар ғой. Мен бүкіл арабтан қорғап беремін деген. Енді адамның көпшіліктің ішінде айыбын ашу, оған тіл тегізу адамның нәпсісіне ең ауыр нәрсе. Ең ауыр нәрсе. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям соны білгендей адамның мұсылманның айыбын істеме дейді көпшіліктің көзінше ашпа дейді. Үш адам отсаң да екі адамның арасында ашпа дейді Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям. Айтқың келіп барады ма, өзің жеке шығарып алып айт дейді. Таза мұсылманшылықтың белгісі осындай міне. Енді көпшілікке айтылатын нәрселер болады, ол бөлек мәселе. А мұсылманның айыбы, біреудің арына, намысына тию көпшіліктің көзінше бұл неге апарады екен? Бұның арты бәлеге апарады екен ғой. Шариғат арты бәлеге апаратын нәрсенің барлығын істейді, алдын алып отырады. Қараңыз, мына арты неге апарған? Жақсы деді. Ішіне тыйып алып, түйіп алып мынау жаңа. Барат тұр, бірінші тұрған. Мен кинанадан қорғап беремін деген кісі бар ғой. Ішіне қатты кек сақтап қалтанан. Сөйтіп, барлығы керуенмен жаңа көпестің залтын алып, Хоккас базарына қарай кетіп бара жатыр. Жолда кетіп бара жатқан кезде бұның бір осал сәтін күтеді ғой. Жа барратшы. Со оруаның осал сатын күтеді де, артынан келіп қылышпен шауып өлтіретші. Басын шауып алады. А? Неге апарды ана? Көпшіліктің көзінше айыбын ашып, намысына тиіп еді арын таптап. Өлді де қалды ана. Сөйтті де бұны өлтірдің деп, мына жақтан кім шықты? Қайс айлан деген жаңа өлген бар оруаның. Соның тайпасы шықты да, мына кинанаға кімге жабылды? Баррат деген кісіге кинана тайпасының жігітіне. Мына аттар не болған жоқ қоя, түсінікті ғой. Сәл кішкентай не болуы мүмкін, енді бірақ солай енді тарих. Сөйтіп бұл кинанаға жабылды ғой, жабылған 3-4 адамын тағы да өлтіріп тастады мына Баррат. Кинана тайпасынан 5-6 адам өліп қалды кәдімгі бір сәттің ішінде. Сөйтті де мына жақтан бір қалың қол жиналды, мына жақтан кинана жиналды, жаңа қалды базардың заттары жөніне. Екі жақ бір-бірімен соғысты ғой. Ана Кинана мен Қайс Айлан деген екеуі де ең үлкен тайпалардың бірі араб жазирасында. Екі жақ соғысты, шайқасты, сөйтіп Кинана тайпасы бұл Құрайштың несі? Одақтастары. Сөйтіп Құрайшқа көмек қолын созып адамдар жіберіп, Құрайштан келе қойды адамдар. Солардың ішінде кім келді? Бұны неге айтып жатырмыз бұл тарихты? Бұл оқиғаны неге айтып жатырмыз? Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямға қатысы болғандықтан айтып жатырмыз. Солардың ішінде Пайғамбар салысам келді. Көкесі Хамза бар, жаңағы Зубайр бар, солардың барлығының қасында жебе салатын жаңағы нелерді көтеріп жүр. Қорамсақты. Көкелеріне жебе тасып көмектеседі. Түске дейін мыналар жеңсе, түстен кейін мыналар жеңеді дейді. Сонымен ең аяғы бұлар Алла Тағала қасиетті қылған құрметті айлардың ішіне кіріп төбелесті ғой. Ада Алла Тағала тыйым салған айлар бар, құрметті айлар. Мухаррам, Зүлхағда, Зүлхиджа, Рәжәп деген ережеп дейді ғой енді бізде қазақша. Осы 4 ай Алла тыйым салған айлардан. Сол тыйым салынған ай жөніне қалды. Бұлар бір-бірін қуып отырып Меккенің айналасында харамның аймағы бар ғой, харам аймағы. Мешіттің айналасы. Бұл харам аймағы деп аталады. Бұл жерде де тыйым салынады ондай нәрселерге. Сол харам аймағына кіріп кетті төбелесті ғой бұлар. Қызып кеткендігі соншалық. Екі құрметті аяққа таптады бұлар. Екі құрметті Алланың, екі құрметті нәрсесін. Сөйтіп ақырында айтты, ортадан үлкен ақсақалдар шығып, тоқтатайық деді бұны. Тоқтатайық. Енді не болды дейді ғой, қанша адамның құнын кім төлейді дейді. Кім көп адам өлтірді, сол төлесін дейді. Сөйтіп мәйіттерді санайды бұлар ше, өлген. Сөйтсе мынау Қайсы Айлан тайпасынан көп адам өліп қалды ше. Жабағына тілмен ана сойған кісі бар ғой, соның тайпасынан көп адам өліп қалды. Енді кім төлейді? Кинана төлейді. Кинана Құрайш қосып төлейді жаңағы байлықтарынан. Сөйтіп бұларға дия дейді, адамның құн төлейді жаңағы Қайсы Айлан тайпа. Сөйтіп бұл соғыс әйтеуір өйтіп бүйтіп аяқталады ғой. Аяқталғаннан кейін не керек? Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям бұл соғыста жаңағы соғыстың ішінде жебе тасып көмектескен дейді. Алла тағала Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямды бұл соғысқа қатыстыруының өзіндегі бір даналық не дейді? Ертең осындай үлкен сенің алдыңда шайқастар болады дейді. Сол мына шайқастың жас көй, әлі 20 жасар ғой пайғамбарсың. Мына шайқастың ішінде үлкендердің тактикасын көрген екен пайғамбар саласам. Соғыстың ішінде мынау суратут тафаккур ва таарук дейді. Таарук деген бар. Тез шешім қабылдап үлгеру керек кейбір соғыста тактикалық нәрселерді. Пайғамбарсам соның барлығын көрді дейді ана жерде.
Kalay şişim kabıldanat, kay jerler tañdalat, kalay bolat, kalay taktik. Osının barlığın Allah Tağala Peygamber Sallallahu Aleyhi ve Sellem'e katıstırunun bir sebebi jaylap ne istep atır osınday nerselerge dayındap jatır deydi. Müne süйтип аяқталды, айтыр, Аллаға шүкір. Екі құрмет аяққа тапталғандықтан бұл соғыс не деп аталды дейді? Бұзғыншылық соғыс деп аталды дейді. Фиджар соғысы. Бұзғындық соғысы. Харам құрметті нәрселердің барлығы аяққа тапталғандықтан солай аталған дейді. Міне бұл пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның 20 жасында ең басым көзқарас бойынша. Енді әр түрлі тарихи риwayat бар, басым көзқарас бойынша 20 жасында орын алған екен бұл оқиға. Және сол пайғамбар салсам жаңа соғыстан оралып жатқан кездерінде Бурайт деген тайпа бар. Бурайт деген тайпадан бір кісі Меккеге мата сатып келеді. Мата, мақта бір деңелер. Сол матадан Амр ибн Ас деген сахаба бар. Біз білеміз барлығымыз атақты ұлы қолбасшы сахаба. Сол сахабаның әкесі бар. Ас ибн Уайл деген кісі. Сол Ас ибн Уайл бұны жаңа саудаласқан сияқты болады ғой. Қаншадан мынадай диктесем заттар болады. Е, ақша жоқ дейді ғой бар дейді. Кет бар дейді. Сырттан кеп тұр ғой енді бұл. Әркім өз жерінде құдай деген ғой. Бар кет дейді, анау жаңағы келген затының бәріне айырылып қалған ақша жоқ, дым жоқ, қайда барады енді? Ойбайлап жылайды, ары жылайды, жаңағы Ас ибн Уайлдың есігінің алдында. Мұны жылағанына ол қарамайды. Сонымен қағбан қасына барып жылайды ол. Әй Құрайш, әй Фир, әй жаңағы не дейді? Әди тайпасы қайдасыңдар дейді да қанша жерден отбасымызды тастап келдік сауда істеуге құдайдың құрметті жері деп келдік не мынау дейді адамдардың ақысы желінген қала деп анау бір күшті қылып өлең жолдарын жылап тұрып жібереді ғой ақындық сөздің қадірі түсінілетін кезең ғой тілдің шарықтау шегіне жеткені ғой майталмандар тіл майтал шешендер ділмарлар тіл майталмандарының шарықтау шегіне жеткен кезеңі бұл пайғамбарсам құран түсуі сондықтан құран ақындарды жекпе-жекке шақырады ғой келіңдер деп қайсысың барсыңдар аяттарда осылай келеді тым болмаса бір аят әкеліңдер дейді алады аллалар не істейді міне сондай шайырлардың заманы жаңағы сөз айтып өлең жырларын жылап айтып тұрған кезде зубайр ибн абдулмутталиб деген кісі өтіп бара жатады жаңағы соғысқа қатысқан пайғамбарымыздың көкесі пайғамбарымыздың әкесі бар ғой абдулла абдулланың бауыры ғой бір әкеден туған Абдулла, Абу Тәліп, Абу Ләхәб бәрі, со, Хамза бәрі бірге туған. Со, Зубайр етті не болды дейді? Осындай да осындай Ас ибн Уайл өсті дейді. Әжеп тәуір мынау Алланың қасиетті қаласы сауда істейік деп келіп едік. Не қылған ақылар жеренген қала болды. Сонда жылап жаңа несін айтқан кезде тұра тұр қазір дейді. Бұл тұрады да Меккедегі үлкен үлкен ақсақалдардың үйіне кіреді. Қараңдар ана қағбан жанына барыңдар, қараңдар не болып жатқан. Адамдардың ақысы желініп жатыр дейді. Адамдар бұл қаланы құрметтеп келіп жатыр, ал бұл қала адамдардың ақысын жеп жатыр дейді. Кешегі істегендерің анау қара қырғын құрметті Алланың құрметтерінің бәрін аяққа таптан. Бүгін адамның құрметін аяққа таптап жатсыңдар. Не болды? Нелерің қалды? Қандай құрметтерің мен марапаттарың жаңа адамдардың арасында беделдерің қалды сендердің ей Мекке халқы деп. Сөйтіп адамдарды қайрап үлкендердің бәрін жинайды ғой. Үлкендердің барлығы Абдулла ибн Жудан деген кісінің үйіне жиналады. Абдулла ибн Жудан, ол кісі де бар. Жаңа кісі де бар, Абдулла ибн Жудан деген кісі. Сол кісінің үйіне жиналады, сөйтеді де барлығы отырып, жаңағы кеңес жасап, шешімдер қабылдайды. Бұдан былай кімде кім Меккеге сауда саттықпен келіп, ақысы желінетін болса, оның ақысы қайтарылады. Кім болса да қызық емес. Кімде кім қажылыққа келіп, еліне жете алмай қалатын болса, оған да көмек беріледі. Кімде кім бүйтеді, кімде кім сөйтеді, міне, кімде кім қасиетті қаланың аяғын, жаңағы несін, құрметін аяққа таптайтындай бір нәрсеге куә болса, осы неге келу керек? Кеңеске келу керек, кеңес шешіп береді дейді. Бұл кеңесті де неге айтып жатырмыз? Өйткені оның ішінде пайғамбар саласам отыр, қатысып отыр. Пайғамбарсам көкелерімен тағы да еріп барған ғой. Мына Абу Талиб бар ғой, пайғамбарсам көкесі кеше тастап кетті ғой атасы. Абу Талиб ақшасы болған кісі емес ол ше. Өте бір андай айтқанбыз оны өткен сабақтарда ақшасы бірақ құрметі бар ғой ақшасы барлардан да мықты болған Абу Талибтің сөзі Абу Ләхәбтан қатты өтетін болған Абу Ләхәб миллиардер болған ол сұмдық бай болған бірақ Абу Талиб дымы болмаса да несі шарапы мәртебесі өте жоғары болған неге өйткені салмақты сөйлеп мәселенің түйінін шешіп беретін кісі болған екен Абу Талиб ақшаң болып ақылың болмаса не керегі бар оның адамдардың арасында беделің жоқ ақшасы жоқ бірақ ақылы даналығы сөзінің салмағы бар адамдар не олар ақшасы барлардан мықты болады
Abu Talib сондай болған. Сонымен еріп барған кезде, Мухаммедті кіргізбеңдер, шығарып жіберіңдер деп айта алмаған да ешкім Абу Талибке. Пайғамбар сам кіріп қатысқан. Сол жерде керемет тағы нелердің шешімдер мен келісімдердің куәсі болған Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям. Кейін пайғамбарлық келген кезде Құрайштың мүшриктері қинап, бұны елден қуып Мединаға сондай қылып атқан кезде айтады. Аят деген ай дейді Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям. Осы Абдулла ибн Жуданның үйіндегідей арамызда келісім болатын болса, бүгін мен үшін исламда дейді. Қызыл түйелерден де қайырлы болады деген пайғамбар салсын. Қызыл түйе деген бұл арабтардың ішіндегі салыстырудың ең төбесі, шарықтау шегі. Бірден салыстыратын болса, қызыл түйеге теңейтін маған бірден. Одан кейін жоқ деген сөз, қызыл түйеден кейін. Бер жағында ақ түйе нелер болуы мүмкін, бірақ қызыл түйе не? Паталық деген сол. Міне сол бүгін мен исламда тұрып дейді. Сондай келісімге шақырылсам дейді Құрайш пен екі ортаға. Енді арасы дұрыс болмай жатыр ғой. Онда маған дейді, ол қызыл түйелерден де қайырлы дейді. Сол Абдулла ибн Жуданның үйіндегі келісімге мен қатысқанмын дейді Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям. Сол келісім тарихта не деп аталды? Хилфул фудул деп аталды. Яғни одақтастық келісімі, жеміс берген келісім. Абзал келісім деген сияқты қазақ тілінде көп мағыналарды бере береді енді ол. Бұл да Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның басым көзқарасы бойынша 20 жасында Фиджар соғысынан кейін орын алған екен. Бұны біле жүріңіздер, бұның барлығы керек нәрселер. Енді бұл мына жерде Абдулла ибн Жудан деген кісінің шаңырағында деп жазып қойдым әдейі. Неге Абдулла ибн Жуданның үйінде болып жатыр деген сұрақ туылады ғой енді. Неге Абу Талибтің үйінде болып жатқан жоқ? Неге Дәрун Надуада болып жатқан жоқ? Баяғана Құсай ибн Килаб құрып кеткен пайғамбарсам атасы. Ол да сондай жер ғой, мәселе шешеді. Бірақ неге Абдулла ибн Жуданның үйінде болып жатыр? Демек ол Меккедегі ең мықты адамдардың бірі деген сөз. Солай ма? Әлде көрінген үйіне барып мәселе шешіп берейік деп не қыламын? Жоқ. Келетін адамда кім үйі дейді? Абдулла ибн Жуда. Барайық онда. Абдулла ибн Жуданның үйі болса. Дейді де. Кімнің үйі десе ол бармай қалуы мүмкін ғой. Сол Абдулла ибн Жудан баста андай болған екен. Алла тағала біреудің мәртебесін көтерем десе, маскүнем. Аузы құрғамайтын кісі болған екен бұл ше. Ішкенде де бұл енді Меккеде ең алғашқы орын алатын адамдардың бірі болған екен. Біраз адамның баласын құртқан ғой арақ ішіп ше. Жолдас бола қылып ішіп берейік те, не қылып жіберейік деген сияқты. Ананың баласымен ішкен, мынаның баласымен ішкен. Бүкіл не күнә бар дейді. Соның бәрін істеген дейді бұл кісі. Абдулла ибн Жудан. Меккенің халқының шашын ағартып жіберген ғой былайша айтқанда. Балдарын алқаш қылған, ана жаққа апарған, мында апарған әйтеуір білген істеткен бәрін. Сонымен Меккенің халқы, сен біз өзіміз өлтірейік, я болмаса өзің құрт көзіңді. Жер аударылып кетесің бе бірден ол. Бәрін құртты. Сонымен не істейді? Өзім кете берейін дейді ғой. Бір күні ішкен кезде бұл жаңа қатты мазаққа түседі, бір хабарларда айтады ғой. Ішіп алып отқан кезде анау ай толған ай бар ғой. Соны алдында тұрғандай бүйтіп қайта қайта айға қолын сұзады дейді да бүйтіп. Қолыма түс, алма піс деген сияқты. Ана ай бұлар деген ай қайда, сенің қолың қайда деп қасындағылар күледі ғой мазақтап. Ей тасташы, бұдан кейін арақ ішпеймін деп айтады дейді да жаңа. Мазақ қылып біттіңдер ғой барлығың деп. Сонымен ертеңіне жаңа арақты тастап дейді ғой анау. Тасташы, бүйтіп өзі түсірген өмірі құрсын деп Меккенің сыртына шығып кетті дейді өзі. Бір тауға барып өзімді лақтырмасам нәпсімді деп ше. Таудың төбесіне шығып келе жатса, бір ана үңгір тұр дейді, көзі жалтыраған бір жылан шығып тұр дейді үңгірден. Мынау артқа қарай құлап кетесіз дейді жаңа жыланды көріп ше. Бірақ жан тәтті ғой, анаса тастанып бірдеңе ұстап жаңа үңгірдің іші бүйтіп басын тықса, ана жылан жыбырламайды дейді жаңа. Тасына қарап бүйтіп жүр. Жыланға тас деген кезде басқаша дауыс шығады ғой, мынау таң деп шығады екен да дауыс. Жақындаса анау көзі жақұттан жасалған алтын жыланның мүсіні екен да. Алтын жыланның мүсіні, ойбай оу, мынау өлуге дым несі болмай қалады? Қыласы болмай қалады өлуге. Тәтті ғой ол дейтін алтын деген. Сөйтіп жыланға жақындайды, жыланның ар жағында қабыр тұр екен. Әл Харис ибн Мудат деген баяғы бірінші ма екінші сабақта айтып кеткенбіз. Екінші сабақ, үшінші сабақта. Жүрхумның тайпасының басшысы болған. Исмаил алейхиссалам соның қызын алған. Соның қабыры жаңағы Меккеде үлкен бір таудың үңгірінде екен. Жақындаса ананың қабірінде тарихи оқиғалар алтынмен жазылған дейді жаңағы бәрі. Сөйтеді де жыланның құйрығынан бір сындырып алады да Меккеге қарай барады. Алтынды өткізеді, анаған садақа істейді, мынаған садақа істейді. Таусылып қалады, ана жаңағы үңгірдің басына белгі тастап кетеді былайша, қайтадан келемін деп.
Келет жыланның екінші жағын сындырады жаңа. Қабірдің басында алтынның бәрін сындырып, ел жұртта таратып, Алқаш Абдулла ибн Жудаған бүгін кім болды? Абдулла ибн Жудаған болды. Абдулла ибн Жудаған ба? Баяғы Абдулла ибн Жудаған болған. Сондай байғандығы дейді бұл кісінің. Сондай енді берген адамды кім жек көреді? Бәрі жақсы көреді беретін адамды. Өзі Абай атамыз айтпай ма? Сөзің өтсін десең, не билігің болсын, не байлығың болсын дейді қара сөзінде айтады. Одан басқаның сөзі қиын дейді алыну. Билігің болса сенің қорқпайды, билігіңнен қорқып істейді. Ертең билігіңнен түскеннен кейін керек жоқ, керек емес. Билігіңді құрметтеп, билігіңнен қорқып істейді дейді. Екіншісіне байлығың. Бұл кісіде не бар екен? Екіншісі бар екен. Байлық бар екен. Байлығы сондай жететін жерге дейін жетті. Шамнан келе жатқан кезде түйесінің саны үстіндегі жаңағы несімен. Түйесінің үстіндегі не деп айтамыз? Сауда заттары ғой енді. Тауар деп айтайық та, тауар деп айтылады ғой, қоржын деп айтайық. Сол түйесі келген кезде шамнан 2000 түйе Меккеге кіреді дейді. 2000 түйе. Сондай дәрежеге дейін жеткен дейді Абдулла ибн Жудаған. Бірақ сонымен бірге ол несін тоқтатпаған дейді? Садақасын тоқтатпаған дейді шығар. Ана үңгірдегінің барлығын тауысып осындай Абдулла ибн Жудаған болған екен. Бұл енді бұл қақтан айтып атады деп ойлап қалмаңыздар. Имам ибн Касирдің Әл-Бидая ва Нихая деген кітабында осылай жазылған кімнің өмір баяны? Абдулла ибн Жудаған. Басқа кітаптарда да келген өмір баяны. Міне сол айтып кетіп жатқан ғой, кім үйінде болып жатыр деген кезде Абдулла ибн Жудаған үйінде болады. Демек мәселе шешетіндей үй екен да. Күшті дастарханы да бар, несі де бар деген сияқты. Сол пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямнан Айша радиаллаһу анха сұрайды ғой келіп. Е Алланың елшісі, Абдулла ибн Жудаған білесіз ғой дейді. Е оны кім білмейді Абдулла ибн Жудаған? Ойбай, оу, бәрі біледі ғой. Жағдайы қалай болып жатыр екен дейді. Ана дүниеден өтіп кеткен ғой. Қараңызшы, 590 жылы бұл кісі дүниеден өткен екен Абдулла ибн Жудаған ше. Пайғамбар мына шамамен мына Хилфул Фудул одақтастық келісімі бітеді ғой. Содан кейін 1 жыл 2 жыл өмір сүрсе сүрген сүрмеген дейді да. Содан кейін өтіп кеткен екен. Демек пайғамбарлыққа дейін кетіп қалған екен Абдулла ибн Жудаған. Жете алмай қалған. Сол Айшанам сұрайды ғой, Алланың елшісі сол қалай ен жағдай? Ойбай, о, біраз істеді ғой, біраз нәрсені дейді да. Сонда не деп айтты дейді пайғамбарсам? Менің қателіктерімді кешірші деп айтпады ол кісі дейді пайғамбарсам айтады. Түсінікті ғой? Иншалла, енді ол біреудің мәселесіне кірмейміз, қияметте Алла біледі өзі. Бірақ не деп айтты дейді пайғамбарсам, жауабы осындай болды дейді. Раббым, менің қателіктерімді кешірші деп айтпады дейді. Айша анамызда тұрып қалды дейді, ары қарай сұраған жоқ дейді болды. Яғни түсінікті жағдай. Міне сол пайғамбар салсамның Абдулла ибн Жуданың шаңырағындағы керемет неге куә болуы, одан кейін сол қой бағып пайғамбар салсам енді көтерілу деген нәрсе бар ғой енді бәрібір қай жерде де көтеріледі ғой адам. Сол 20 жасына дейін қой баққан болса, 20 жастан кейін пайғамбар салсам жайлап не істей бастады дейді? Сауда жасай бастады дейді. Сәйіп ибн Әби Сәйіп деген кісімен пайғамбар салсам керемет саудада серік болған. Екеуі күшті сауда істейтін болған. Мынау да адал болған саудасына, пайғамбар салсам одан өткен адал, екеуі сауда істеген кезде бәрекатқа толып қайтатын болған екен. Бұл кісі бірақ исламды кеш қабылдайды. Мағзум тайпасынан шыққан жолдасы ғой пайғамбар салсам, досы, бірақ не? 21 жылдан кейін барып исламды қабылдайды. Пайғамбар салсамға пайғамбарлық келгеннен Мекке ашылғаннан кейін барып исламды қабылдайды бұл кісі. Дәл сол сияқты пайғамбар салсам саудада кіммен серік болды? Кіммен серік? Абубәкір ғой. Абубәкір радиаллаһу анһу екеуі бірнеше рет саудада серік болған. Міне достықтары осыдан болған ол кісілердің. Сол саудада дос Абубәкір радиаллаһу анһу пайғамбар салсамның қандай аманатшыға берік шыншыл саудагер екенін көрген пайғамбар салсам да оған тәнті болған Абубәкірге. Неткен мықты мынау. Мынадай заманда адамдар былыққа батып атқан, алдап атқан, тараздан ұрып атқан, жеп атқан заманда мынадай Абубәкірдің мысалы сияқты адамдар аз. Пайғамбар салсам таңғалдыратын болған Абубәкірдің саудасы радиаллаһу анһу. Абубәкір деген радиаллаһу анһу өте керемет саудагер болған. Саудасынан садақасы, ол кісіге келеміз арнайы иншалла. Айтайын дегенім пайғамбар салсам не істеген? Осылай сауда істеп жүрген кезде Меккенің халқы естиді ғой бірінен бірі. Ойбай, оу, Мұхаммед барған сауда деген сұмдық пайдамен келіп жатыр дейді ғой. Білмеймін, Мұхаммед жүрген жері осындай. Мұхаммед барса андай, Мұхаммед мындай, Мұхаммед Меккеде сондай әңгіме тарай бастайды.
Sonra adamlar onun şınşıldığına kuva bolayık de bir neşe ret ne bergen deydi? Amanatka akşa tastak bitken deydi adamlar. Bir tıyınına tesbih Peygamber'den belgilenken vaqttan isteytin bolğan deydi. Qaytarıp beretin bolğan deydi. Süйтип жайла о адамдардын арасында амин деп атала бастады дейт. Бул бул сенимди. Э, сен башкага сенбей койдуңдар, бирок мынау сенимди Мухаммед деп айтат болган. Өздөр айтып атыр, Пайгамбарсын мен сенимди деп айтымдар, өздөр сүйдеп айтат болган. Сонун мен сон Меккедеги эң жаңагы бакватты саудасы дөңгөлөп турган кишилердин бири бул Хадижа бинт Хуайлид деген айыл киши болган. Хадиша Енді араб тілінде Хадиджа деп жазылады, джиммен жазылады. Хадиша деп біз қазақ тілінде айтамыз. Сол Хадиша өзінің Шамға баратын саудаларында анау жіберген саудагерлер сәл бітіп келеді екен де қипақтап. Көп ақша жүрген жерде бәле ғой өзі. Бұл сауда деген нәрсе бұл ең қиын нәрсе ғой негізі. Адамның шынайы мұсылманшылығы саудада білінеді. Кімнің кім екенін саудада білесің. Пайғамбар саллаллаһу алейхи вассалам бекерден-бекер айтпаған. Шыншыл саудагерлер бар ғой. Таразыдан ұрмайтын, алдамайтын, кетігін кетік деп, кемтігін кемтік деп айтатын сауданың өзін жаңа нелер бар ғой. Соны дұрыс қойып, орнына хақысын қойып саудаласқан кісілер дейді, ана қараңыз, кіммен бірге тірлет дейді? Пайғамбарлармен бірге тірлет дейді ана. Саудагерлер ол сол заманда саудагер деп айтқан жоқ, қазір де айтып отыр ол. Қияметке дейінгі келетін саудагерлерге айтылған хадис бұл Пайғамбарсам. Саудагерлер дейді, хақысын орнына қоятын. Алдамайтын шыншылса пайғамбарлармен бірге тіріледі дейді ал. Мына көкейлеріңізді мазалап жүрген кейбір сұрақтар бар ғой, мысалға. Мұса пайғамбар неге бүйтті екен, Ибраһим қалай? Соның бәрін сол кезде қоймасаңыздар болады сол кісіге. Кездесесіздер ғой, шыншыл саудагерлер кездеседі ғой. Одан кейін кіммен тіріледі дейді? Шахидтермен дейді. Маашухада шахидтермен, сахабалармен. Одан кейін кіммен тіріледі дейді? Мас салихин Алланың ең сүйікті игі пенделермен кездеседі дейді. Ма солармен бірге тіріледі дейді. Әшейін саудагер болуыңыз мүмкін, құрт сатып отқан, ішімшік май сатып отқан мысалға да, сүт сатып отқан деп айтайық. Осында кішкентай сауда сізді кіммен бірге тіріледі ертең? Шыншылдығыңыз болатын болса пайғамбарлардың қасында отырасыз. Мен саудасы деген едім, Аллаңыз алдаған жоқ, мен Алла Тағала сіздің қасыңызға келіп қойды. Осылай болады әңгіме. Міне пайғамбарсам осылай айтқан екен да. Өзі де соған істеген. Амали тұрғыдан, амал тұрғысынан пайғамбарсам соған көрсеткен адамдарға. Енді соң бәрі әңгіме боп, өз жаңа жайлады ғой әңгіме. Сөйтіп атқан кезде Хадиша анамыз жаңадай ғой жіберген адамдары. Кітте ақшаның үшін көрсе, о деп қой. Мына жаңа кітте сал жүрмін, мына жаққа сал жүр деген сияқты. Ауысқан, мына жаққа тығып, әйтеуір жырып, бірдеңе қылып. Соң бәрін біледі ғой ол кісі, өткен қызметші жіберіп отыратын болған екен қасына. Енді бұл жолы Мұхаммед туралы әңгіме қатты шығып жатыр ғой дейді да. Жіберіп көрейікші осын дейді. Сөйтеді де едәуір баяғыдан қатты екі есе немен жібереді керуенмен Хадишаны. Қасына Майсараға айтады, қызметшісі ғой. Майсараның кейбір кітаптарда қыз деп айтады, қыз емес ол, еркек, ер бала. Иә, бір қазақша кітаптарда сөйтіп аударылып кеткен екен қызы деп. Қызметші қыз деп. Қызбен қалай көреді Пайғамбарсым сапарға? Ер адам, қызметшісі. Сонымен жаңағы Пайғамбарсы әкім Хадиша тапсырады Майсараға. Өте қатты бақылауыңды ұсташ дейді да, адамдар қатты айтып жатыр бұл туралы. Көрейік бұның шыншылдығын. Сөйтеді де Майсараның бар шаруасы не болады? Сауда қалды жөнінде Пайғамбарсам бақылаумен болады. Бұл біраз нәрсенің куәсі болады. Шамға дейінгі бара жатқан кезде кейбір жерлерде, күн ыстық жерлерде бұлт келіп үстінен жүріп отқандығын көреді Майсараның ше. Шамға жеткен кезде жаңа бір талдың түбіне барып отырады. Сонда Шамдағы бір христиан не яхудидің бір үлкен ғалымдарының бірі, ане біреу кісі дейді, кім ол дейді. Я осындай Мұхаммед деген жігіт қой Меккенікі ғой. А ол талдың түбіне тек қана пайғамбарлар ғана отырған дейді. Шам жеріндегі тал. Енді ол талды қазір YouTube-тан қарасаңыздар болады, анау Амманның қасында, Иорданияның астанасында 15 километр жерде жаңағы сөйтіп шығарып жатыр ғой, енді Алла біледі ақиқатын. Әлі күнге дейін тұр жаңа тал. Я үлкен тал, көлеңкесі де енді керемет ана талдың. Сонда айтады, оны қалай біліп қойдың дейді да, өйткені пайғамбарлардан өзгелер ол жерде отыруға не істелінбейді дейді. Лайықты көрілмейді дейді. Қандай да бір адам отырса, оны тұрғыз жібереді дейді бірдеңе келіп. Бір зиян кес келе ма, бірдеңе келе ма, талдан бірдеңе түсе ма жаңағы. Ана отырғызбайды екен да. Сөйтіп қойып жібереді дейді. Осы бір ақырғы заманның пайғамбар болуы мүмкін деп Майсараға осындай бір әңгімелер айтып жібереді жаңағы.
Сонымен Шамда сауда істейді ғой. Шамдағы сауда деген енді ойбой, ой, толаға айтыңыз. Бұл шыншылдық жүрген сауда солай болады ғой, Алла береке береді. Берекетті адамдар жаңағы саудадан, тараздан жесем, килограмнан бітсем, көп ақша түседі деп ойлайды ғой. Құдай оны бар ғой. Екінші мына жақтан шығарып тастай береді бәрібір ше. Құсып бересің оны бар ғой. Жегеніңді халықтың ақысын, адамның ақысын. Оны екі есе құсып бермесең, басқаша шығара алмайсың оны. Аз табыңызда пайда, бірақ алдамай, таразы кәкіштік, барлығы сол. Алла кішкентай берсін, бірақ Алла береке беріп қойды. Міне осы. Сондай береке берді, толағай табыспен оралды. Жолда Майсара кездескен бүкіл әңгімелерді айтты Хадиша анамызға. Сонымен Хадиша анамыздың жайлап ой кете бастады ғой. Бұған дейін оның қолын сұрап келіп жүргендер жетеді, бірақ не үшін? Пайда үшін. Иә, ақша үшін. Киіп алуға келеді екен да, мына жігіт. Бұл кісі тимейді екен. Оған тиіп алуға келеді екен да. Сондай мақсатпен келгенін біліп қояды екен Хадиша. Сонымен Хадиша бұл жолы не істеді? Жаңағы қасында өзінің несі бар. Несі деп айтайын, құрбысы деп айтайыншы. Құрбысы. Нафиса бинт Мунаббих деген. Нафиса деген. Анау мынау әйел адам өзі сыймайды ғой ішіне, жаңағы біреуге айту керек, құрбысына айтады. Сонымен құрбысы айтады, ойбай Хадиша, онда мен барып айтайын да дейді. Айтып көрейін барып. Ұялады басында Хадиша. Қалай болады екен деген сияқты. Сонымен айтып көрейік, болса болған, болмаса айтып. Сонымен барады да пайғамбар салсамға айтады ғой. Осылай осылай Хадишаның сенде бір ниеті бар екен, көңілі бар екен, қалай былай деген кезде пайғамбар салсам, жоқ, менде ешқандай не жоқ дейді. Жаңа тосатын, тосқауыл жоқ, бірақ көкелерімен бір ақылдасып жіберейін дейді. Сөйтеді де көкелерімен ақылдасады, Абу Талиб бар, Хамза бар, радиаллаһу анху. Сөйтіп көкелер айтады, ойбай, өзің не қып тұрсың ба, ұнатып, онда кеттік дейді. Нең бар жинаған? 20 түйе бар дейді, кеттік. Құда түсек бар. 20 түйесін салып алады да, махірге жаңағы 20 түйені береді Хадишаға. Ол неге мұқтаж адам емес қой, бірақ некенің рәсімдері да сондай. Сонымен сол 20 түйен береді де, пайғамбар салам екеуі некелеседі, жаңағы тойы болады, несі болады. Сөйтіп Алла тағала имам Мұхаммад әл-Ғаззали деген үлкен ғалым кісі айтады ғой, Алла тағала пайғамбар саллаллаһу алейхи уассаламға бұл жасы үлкен болса да бұл әйелді таңдап берді дейді. Шамнан келгеніне екі айдан кейін болып жатыр той, бірден болып кеткен ғой бәрі. Сонымен Алла тағала таңдап берді дейді. Шаршап келген кезде дейді, адамдардың энергия кетеді ғой, адамдарды дағуат айтасың ғой, уағыз. Сол айтайын дегенім, адамның күш қуаты кетеді ше, ана адамның алатын энергиясы алып қояды. Ал пайғамбар саламның ауылындағы жаңа меккедегілер білесіздер, кілең жаңағы сен түрі мен атайындар сөзге түсінбейтіндер кілең, оған айту керек. Ана пайғамбар салам сондай шаршап келген кезде дейді, рахат алатын әйелді дайындап қойды дейді Алла тағала. Көреген әйел, көреген, бұл меккеде былай аталады екен, кемелділігіне жеткен әйел, кемелділігі тасыған әйел деп сондай атаққа ие болған екен Хадиша. Алла тағаланың осындай Хадишаны пайғамбар салам тағдырына жазуы, бұл бәрі Алланың несімен болып жатқан нәрсе ғой. Осының астында осындай керемет бір хикметтер бар дейді. Яғни шаршап келген, бітік келген пайғамбар саламды Хадиша анамыз не істеп жіберетін болған? Ұмыттырып жіберетін болған, бүкіл шаршаған дүние, жаңағы күні бойы шаршаған ба. Сондықтан ол кісі ертең Хадиша анамыз дүниеден өткен кезде не дейді? Ең қатты қиын болған кезең дейді. Тарихта қайғы жылы деп аталды дейді. Қайғы жылы деп. Одан да қатты қайғылар бар пайғамбарымыздан көрген, бірақ ол Хадиша анамыз өлген жыл қайғы жылы деп аталған. Міне сол айтайын дегенім, Алла тағала осылай бір керемет екеуінің арасында неке жасады. Сол некеден пайғамбар саллаллаһу алейхи уассаламға Хадиша анамыз 6 перзент дүниеге келіп берген. 6 перзент. Иә? Бұған дейін Хадиша анамыз 2 рет есік көрген. Оны да айта кетейік. Бірінші тұрмысқа шыққан күйеу ол дүниеден өткен, кейін екінші тұрмысқа шыққан күйеуімен болыса алмай, кейін одан талақ етілген, бірақ баласы бар олардан. Алғашқы күйеулерінен баласы бар. Пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам алған кезде бұл үшінші күйеуі болады пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам. Жасы 40-та Хадиша анамыздың. Сөйтіп екеуі некелеседі. Екеуінің некесінен кім дүниеге келеді? Ең бірінші Қасым келеді дүниеге. Қасым деген сөз, бұл қазақшасын айтып кетейін, Қасым деген қандай мағына береді деген. Қасым деген әр нәрсенің хақысын өзінің орнына қоятын әділ кісі деген мағынаны береді. Қасым деген бөлуші деген.
Yani mana bölüge mana jaqqa, mana bölüge mana jaqqa deyip bölüp bölüp orna koyatın kisini Qasım deyip aytatın bolğan. Sol mine birinci ismi, balasının ismi Qasım deyip koygan Paygamber sonsun. Bırak Qasım atqa minetin jasqa kelgen kezde dünyadan ötüp ketti deydi. Atqa minetin 4-5 jas bala bar go, dünyadan ötüp ketti. Odan keyin dünyaya kim geldi? Abdullah geldi. Tayyip At-Tahir, taza, jaqsı perzent degen atqa ye bolğan. Bu kisi bir jasqa jeter jetpesten şetinip ketken. Одан кейін кім келді дүниеге? Зейнеп, үлкен қызы Пайғамбарсам. Үмму Гүлсім, Рукая, одан кейін Фатима. Міне осы 6 перзент, есте жүрсін деп айтатқан ғой, Қасым, Абдулла, Зейнеп, Үмму Гүлсім, Рукая, Фатима, 6 Пайғамбарсамның перзенті кімнен дүниеге келген? Хадиша анамыздан дүниеге келген екен. Бұлардың перзент Пайғамбарсамның ол перзент қалмаған ешқашан. Ya, ya Muhammed al-Ghazali İmam rahmetullah aytadı o. Peygamber sallamın ol perzenttin kalmağı bul da Allah'ın bergen nığmeti deydi. Eğer odan ol qalatın bolsa, ertin ol ümmetke fitne keledi deydi. Senin akin peygamber bolğan dep adamlar tabunuğa deyin aparat olğanşı negiz bar go. Adamların boyunda sonday bir kasiyet bar da. Şağada bir dinge görse bitip kete beredi. Бұл Алла Тағаланың хикметі сондай, пайғамбарлардан ер перзент қалдырмаған ғой, пайғамбардан. Саллаллаһу алейхи ва саллям біздің Мұхаммед пайғамбар. Я, мінекей осы той 25 жасында болып отыр пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның. Хадиша анамыз бен отау құруы. Отау құрып, перзентті болып, өмір сүріп, жа сауда бар, не бар жүргізіп отыр, жақсы өмір сүріп отыр пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям. Жасы 35-ке келген кезде енді бұл Меккеде өз ору деген нәрсе жүрмейтін жер жоқ екен ғой. Барлық жерде бар болып тұр ғой сонда. Ya Mekke'nin oruları Kağba'nın tövbesinden tüsüp, Kağba'nın tövbesi aşık boğan. Kağba'nın tövbesi aşık boğan. Kağba'nın tövbesi aşık boğan. Kağba'nın tövbesinden oruluğa tüsüp, içindeki ana bayağı ne var o asıl bağalı zatlar, solarda orulup tövbesini silip kaçıp edin boğan. Kağba'nın tövbesi, Kağba'nın oruluğa tüsüp boğan. Bu birinci sebep. İkinci sebep, ülken sel jüretine Mekke, bu ne de oranasın o ipatta? Sel Kağba'nın jarlarını qıratıp ketetçe. Сонымен Құрайштың үлкендері тұрады да айтады, мына Қағбаны жөнге келтірейік дейді, Құдайдың қаншама адамдар қажылыққа келіп жатыр мына жерге дейді, қаншама жаңағы ғибадаттар жасалып жатыр, не мынау сиқы Қағбан? Іші ұрлық жаңағы. Сонымен не істейміз? Ақша жинаңдар дейді барлығыңыз, ана қарасыңызшы. Бірақ дейді, шартын қараңыз, зинадан дейді, өсімнен ұрлықтан түскен ақша алынбайды дейді ана. Дұрыс емес ақша екенін біледі, бірақ İsteydi. Болмайды, бұл Алланың үйі деп отыр да. Арақ жа не харамнан, өсімнен, зинадан түскен ақшаны алмаймыз дейді. Қарасаңшы адам ия, субханалла. Адамның табиғатының өзі не көрмейді оны? Қош көрмейді. Бұзық нәрседен та, бірақ енді нәпсіге еріп кете береді адам. Сөйтіп ақша жинайды, бұл ақша жетпей қалады ғой, жаңа жинаған ақша. Тәуекел дейді, сонымен римнен баққум деген бір жаңа нені алдырады, ұста. Сол баққом келетте бұлардың жаңағы несін басқарады құрылысын. Басқармай тұрып кім бұзады дейді ғой бұл енді ал. Көрді кеше ана бұзам деп келген адам жағдайы қандай болып кеткен. Кім бұзады енді? Еш қайсысы шықпайды ше ана қағбан бұзуға. Ойбай, бәл төбеге қарап қояды біреулер жаңа бірдеңе болып қала ма деп. Кешегідей тастар келе ма деген сияқты. Абрахам қиратып жіберді ғой Алла Тағала кеше қағбамызды. Сонымен не істейді? Кім бұзады? Кім бұзады деп тұрған кезде Валид ибн Мұғира аль-Мақзуми. Бұл енді өте үлкен мықты кісі, Халид сияқты адам дүниеге келіп тұрған адам ғой. Халидтің әкесі радиаллаһу анху, сахаба Халидтің. Сол тұрады да, мен шығайын тәуекел дейді ғой. Анау шығады ғой Қағбаның жанына барады, қолында жаңа несі бар бұзатын Қағбаны. Меккенің халқы сыртқа шығып кетеді ғой. Жаңа кешегіде бірдеңе болып қала ма деп. Сөйтеді де, я Құдай өзің білесің ғой дейді, мынау айтып тұрған сөзің қалай? Я Құдай өзің білесің дейді. Бұны біз жіберейін деп жатқан жоқпын дейді. Қайтадан салайын деп жатырық дейді. Сіз жайлап бұрышын орады да қарайды аспанға ше жаңа бірдеңе түсіп кетті. Бұрышында қабырғаларын сындырады жайлап, бір қабырғаны алып тастағаннан кейін бәрі жақсы, ештеңе жоқ, келіңдер ай көмектесіңдер. Сонымен келеді де барлығын не істейді? Жаңағы бұзады да қайтадан тұрғызады. Тұрғызғаннан кейін сол тұрғызғанында не істейді? Төбесін жауып тастайды, көрдіңіздер ма? Қағбаның төбесін жауып тастайды. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям енді бұны бұзылуы неге айтып жатырмыз деп, мына жазылған цифрлар бар ғой, бұның бәріне пайғамбар сам қатысы бар. Неге айтып жатырмыз деген сұрақ туылады ғой. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям сол жерде кіріп шықтасып көмектескен екен.
Kırpıştasıp kömektesip jatkan kezde Abbas degen kökesi aytadı, "No, Peygamber sallam ıyığın körgen go. Kırpışta ıyıkka salgan kezde ülken tastar go. Iyığın terisin istip ketip atır. Sıpırıp ketip atır Peygamber sallam mübarek terilerin, berekeli terilerin." Sonra aytadı, "Ya mınau Abbas kökesi körüp tur ıyığından kantalap turgan. Neñde izarıñdı köterse deydi da, astına tömeñgi şalbarıñdı köterip ıyığına jabıp jiberse bolay deydi da. Süйтип ana neñiñ üstine koy deydi jañağıñ. Kiyimin üstüne koyup kırıp çıksın kezde terin onu bilmey tur ma Peygamber sallam bilip tur go. Süйтті де жақсы көке қоймадың ғой деп изарын көтеріп атады ғой деп. Кірпішпен қоса былайынан құлайды ғой артқа Пайғамбар сам. Жаңа жерде. Я неге құлап атыр? Пайғамбар сам әуреті ашылып кетіп атыр екен ғой, көрдіңіз бе? Әуретінің өзін көруге болмайды Пайғамбар сам. Сондықтан я оған кейін келеміз несіне. Мына әуреті тізеден төмен қарай, жоғары қарай ашылған кезде не істеді дейді? Құлатты дейді, ойланып жатты дейді Пайғамбар сам ше. Бас анау құлағыңыз бас айналып қалады ғой. Сөйтіп жатты да болды енді көтермеймін деп айтты дейді айын. Немді? Жаңағы шалбарын көтермей содан Пайғамбар сам сол жерде көмектесті. Қағба кереметтей болып бітті. Төбесі жабылды қағба. Бұл жарық деген жағы қырғызша адам мұз табиғаты қырылып қалған адамдар ішінде енді қара тас бар ғой. Қағбаның ең асыл тасы иә. Бұны айтқанбыз Пайғамбар сам хадистен Ибрахим алейхиссалам салып атқан кезде жәннаттан келген тас. Оны Алла Тағала басында сүттен ақ қылып түсірген, адамдардың пейілі, пиғылы, күнәсі қарайтып біткен. Пайғамбар салсам не дейді? Қара тас пен мақам Ибрахим жа, Ибрахим алейхиссалам ізі, аяғын қалған ізі. Алла екеуінің нұрын көңкеріп қойған дейді, былай жауып қойған дейді. Егер де екеуінің нұрын ашатын болса, әлем нұрланып кетеді дейді Пайғамбар салсам хадистерінде айтады. Сол қара, жаңа қара тасты енді бәрін дәмесі бар ғой, мен қоям, мен құрайшпын, сен қоясың, сен ади тайпасынансың, ойбай, мен қоям, олы жүрсің, кіші жүрсің, жаңа сол жерде қырғын басталады ғой. Не болады? Сонымен қырылып отқан кезде Абу Умайя ибнул Мұғира, бағанағы Уалид бар ғой, Пайғамбар сам, ойбай, Халидтің әкесі, соның бауыры Абу Умайя деген кісі. Сол тұрады, "Қырылмай тоқтай тұрыңдаршы" дейді, "Қырылмай тоқтай тұрыңдар. Күтейік" дейді, "Мына қағбаның ішіне кім кіретін" дейді. Ең бірінші кім кіреді? Сол адам не үкім шығарады, соған разы болайық бәрін. Келістік пе? Ойбай, келістік, болды. Болды, енді тыныш отырыңдар. Сонымен барлығы отыр жаңағы Меккенің ең үлкен мықтылары ғой. Қағбаның ішіне бір кезде Пайғамбар саласым кіріп келе жатыр. Қағбаның есігін ашып ішіне. Ол кезде жасы нешеде? 35-те Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллам. Қуанып кетеді ғой. "Әмин" келді дейді ғой. "Ойбай ау, сенімді біздің арамыздағы жақсы бір адам келді ау, әйтеуір дұрыс шешім шығаратын. Мұхаммед келді" дейді. "Ойбай, Мұхаммед қырылып жатырмыз мына жерде" дейді. "Сен үкім шығар, соған разы болайық." "Разы боласыңдар ғой?" "Разы боласың." Пайғамбар үстіндегі шапанын шешеді. Шешеді де жаңағы қара тасты өзінің қолымен не істейді? Алады да, "Енді әрбір тайпадан үлкендерің, ақсақалдарың шығыңдар" дейді. Мәртебе жаңа беделі. Сөйтеді де енді жаңа әр тайпаның өзінің сайлаған ақсақалдары бар ғой енді. Сөйтіп солардың барлығы ұстап отырып қағбаның жаңағы бұрышына қара тас қоятын бұрышына дейін көтеріп апарады. Сөйтеді де қарасаңызшы, кімнің қолымен қойылу керек болып тұрған? Пайғамбар салсам алады да өзінің берекелі қойымен қояды ана қара тасты орнына. Кім болса сол қоймайды да қара тасты. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллам қояды. Разы ма? Разы болды дейді барлығы. Сол жерде әйтеуір аман есен барлығы тарасып кетеді. Енді бұдан жаңағы біраз ғибраттар алуға болады негізі бұл оқиғаның өзінен әшейінші. Бір қарағанда не сияқты ғой, бұл жерде бүкіл Меккенің халқы Пайғамбар салысамды бір ауыздан не деп келісті? "Сенімді, әмин" деп келісті ғой, ана қараңыздар. Осы жердің өзінде бір керемет не бар? Ғибрат бар. Өйткені ертең бір нәрсені айтқан кезде Пайғамбар сам, "Сен баяғыдан өтірік айтатын адамсың ғой" деп айта алмайды да аналар. Өздері айтып қойған, "Өйткені әминсің сен" деп. "Сен сенімді Мұхаммедсің" деп айтып қойған, болды. Өздері атады. Қандай керемет. Бұл жерде сол әмин деген аты одан сайын не істей түсті? Асқақтай түсті Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Бұл бірінші ғибрат. Екінші алынатын ғибрат, Құрайштың ішіндегі Пайғамбар саллаллаһуның мәртебесі не істей бастады? Анықтала бастады. Анау мынау мәселелерді тайпалардың арасында қырып кетейін тұрғой, соларды әдемі жолмен шеше алатындай не істеді Пайғамбар сам дәрежесі болды. Яғни сен не жас баласың, қой біз сенің сөзің жоқ, бұл Мұхаммед деді ғой, бұның сөзі қабылданады. Үшіншісі қандай дейді? Алла Тағала Пайғамбар саласымға сондай бір нығмет нәсіп етті. Ана түйткіл мәселелер бар ғой былай, шешілмей жатқан, ойбай, бас ауырып жүрген мәселелерді Пайғамбар сам екі ақ ауыз сөзбен шешіп беретіндей не берді дейді Алла Тағала? Нығмет берді дейді.
Ertin kelet niye bir sahabalar? Ay Allah'ın elçisi men degen anam ауырбатыр, не істейін, барам ба, соғысқа бармай қойын ба деген сияқты. Солардың барлығын әдемі шешіп берген ғой пайғамбар, екі ауыз сөзбен. Төрт адам келеді, бірдей сұрақпен келеді де, төрт адам бір сұрақпен келеді. Төртеуіне төрт түрлі жауап беретін болған. Төртеуіне бір жауап айтылмайды. Біз ана хадисті оқимыз да, жауап мынада екен дейсің, ой, сен мынада екен, болмайды. Жоқ, ол асты қаралады ана адам, пайғамбар сам ананың адам жағдайына қарап айтатын болған мәселен. Төрт адам бір сұрақпен келеді, жауап не? Төрт түрлі болатын болған. Пайғамбар сам осындай Алла не берген, нығмет берген түйткіл мәселелерді оңай жолмен шешіп беретін болған. Міне осы жерде пайғамбар сам несінде көрініс тапты дейді. Енді жаңа сұрақ келіп отыр ғой. Қағба салыну мәселесі. Мынау имам біз енді мына кісінің кітабын негізге алып өтіп отырмыз ғой, ә? Мухаммад ибн Юсуф ас-Салихи аш-Шами, Сира Шамия деп аталады мына кісі. Кітабы. Шам сирасы деп аталады. Шам жерінде жазылған ең ұлы кітаптардың бірі болғандықтан. Бұл кісі енді ілімге қиянат болмасын, жалпы мәлімет ретінде айтам, мәлімет ретінде айтам. Бірақ бұл не емес, басын көз қарас емес. Бұл кісі де со табиғиндердің нелердің сөздерін келтірген ең бірінші. Қағба бұл кісі 10 рет салған деп айтыпты. 10 рет бұзылып, 10 рет салынған, басынан бастап салынғанын айтып отыр. Ең бірінші періштелер салды деп айтты дейді. Ол жерде мына сахабалардың нелердің сөздерін дәлел келтіреді, бірақ бәрі бірде Пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам бірдеңе демегеннен кейін не? Я аяттан бірне болмағаннан кейін. Бұл бір көзқарас деп алынады болды. Иә? Осылай бір көзқарасы бар. Екіншісі салынуы дейді, бұл Адам алейхиссаламның кезінде жүзеге асқан дейді қағбаны. Бірінші періштелер салды, кейін Адам алейхиссалам салды дейді. Одан кейін Адам алейхиссалам дүниеден өткеннен кейін оның балалары оны жаңартты дейді. Бұл бәрі көзқарастарды айтып отырмын. Одан кейін міне енді басталады. Allah Teala'nın ayattan delil kiluğu Yerfa'u İbrahim'u kava'idel beyti deyip kiledi o ayette. İbrahim aleyhisselam nistettiydi. Allah'ın üyünün kabırgalarını turguza bastattı. Yani en birinci bolıp jalpı köp kalımdardın basın göz karası boyunca en algaşkı turguzgan kisi kim ekin? İbrahim aleyhisselam ekin. Son turguzup jatkan kezde dua kıldı. Сол дұғаның нәтижесі кім болды дедік біз? Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям болды. Кейін ол сол жаңағы адамдарды қажылыққа шақырды сол жерде. Бұған кім естейді деді Ибрахим алейхиссалам. Ей Ибрахим, сен жеткіз естіту бізден деді Алла Тағала. Бүкіл адамзатқа естітті Алла Тағала. Иә? Бұл Ибрахим алейхиссалам салынды. Демек, бұл кісі несіншіге орынға келген? 4-шіге келген екен. Періштелер, Адам ата, оның балалары, кейін одан кейін Ибрахим алейхиссалам деген екен. 5-шісі деген бұл кісі Имлақ деген тайпа мен Жүрхум тайпасы Исмаил пайғамбар дүниеден өткеннен кейін Қағбаны бір рет күрделі жөндеуден істеген өткізген дейді. Бұл 6-сы. Одан кейін бұл кісі айтады, түсінікті ғой, Жүрхум тайпасы мен Имлақ тайпасы, одан кейін 7-сінде Құсай келтірді деп айтқан екен бұл кісі. Бірақ оған нақты дәлел әкеле алмаған екен. Құсай ибн Киләб пайғамбарсам атасы сол бір жаңартты деген көз қарасты айтқан. Бұл 7-сі. 8-сі Құрайштың мінекей салып өзгертіп жаңағы жаңартуы осы мінекей біз айтқан бүгінгі сабағымыз. Одан кейін 9-сі Абдулла ибн Зубайр деген кісінің салуы. Бұл табиғин кісі Зубайр ибн Ауан деген сахабаның баласы. Меккеліктер менен Шамдағы Язид ибн Мағауия деген Умауилердің халифасының арасында түсініспеушілік болады. Сол кезде Язид ибн Мағауия Мағауия деген сахабаның баласы ғой, радиаллаһу. Сол әскер жібереді Меккеге. Сол әскер катапультамен атады Меккеге қарай. Сонда атқан кезде катапультаның кейбір оқтары неге тиді? Катапульта деген тас қой, надай. Тастың кейбіреулері Қағбаның бұрыштарын сындырып жіберді дейді ғой. Бірақ олар Қағбаны қиратамыз деп айтқан жоқ. Екі ортада сондай бір қатты кетіп қалады шейді. Абдулла ибн Зубайр мен Язид екі сахабаның баласы. Сол қатты кеткенге соншалықты катапультамен атқан кезде Қағбаның бір жарын солай мен алып өтті дейді. Содан кейін не істеді? Абдулла ибн Зубайр радиаллаһу Қағбаны салды, қайтадан тұрғызды. Бұрын бір есік болды ғой, бұл кісі екі есік істеткен екен. Мына жағынан кіріп, мына жағынан шығатын қылып. Өйткені алғашқы Ибрахим алейхиссалам салған кезде екі есік болған екен Қағбада. Соған қайтарған екен бұны. Одан кейін бұл 9-сы болса, 10-сы Абдулмалик ибн Марван деген Умауилердің халифасы бар, өте үлкен халифа. Сол кісінің кезінде 10-шы рет салынған дейді Қағба. Ол қандай? Бұл Зубайр ибн Ауанның салған несі ұнамайды бұл кісіге.
Сүйдетте қағбаның бір есік қылатта, бір есігін жаптырып, және биіктігін қатты биіктетіп жіберді дейді, оның шамалын істейді, төмендетеді. Сүйтіп алғашқы рет бұл кісі қағбаның үстіне мата әкеліп жапсырады. Яғни ситара мата бол, қағбаның матасы үстінде. Алғашқы рет соны матаны әкеліп жапқан кісі кім екен? Абдул-Мәлік ибн Марван деген табиғин кісі екен. Соның заманда, соның баласының заманда ислам діні біздің қазақ даласына дейін жеткен. Науаран-Нахр өлкесіне, Орта Азия өлкесіне дейін жеткен. Сондай ұлы халифа болған, исламда тұңғыш рет валютаны жасап шығарған кісі. Қараңыздар. Соған дейінгі уақытқа дейін сахабалар, пайғамбар саласынан барлығы не парсының валютасымен, не римнің валютасымен өмір сүрген саудада. Тұңғыш рет экономикалық әлемге соққы берген бүкіл Абдул-Мәлік ибн Марван деген кісі. Кеше жақында айтып отыр ғой, Финляндиядан табылған дейді, сол кісінің жасаған динарлары бар ғой, дерхандар. Мұсылмандар Скандинавия еліне дейін бар сауда істеген дейді соның заманда. Финляндияға дейін бар сауда істеген дейді. Суық жаққа дейін бар. Демек сол міне халифаның заманында тағы да қайтадан өз жөндеуден өткен екен. Енді одан кейін сол мына қазіргі біздің қағба бар ғой. Сол қағба кәдімгі Абдул-Мәлік ибн Марван салған қағба. Осы пішінде. Одан кейін қайтадан жөндеуден өткізген бұл хижреттің 1039 жылы Мұрат хан деген Осман империясының халифасы, патшасы, султаны сол тағы да күрделі жөндеуден өткізген екен қағбаны. Асты солай тұрады, үстін істеген күрделі жөндеуден өткізген екен. Осыдан 400 жыл бұрын Осман халифаты әлемді билеп тұрған кезде. Одан кейін 12-ші рет кеше мына Сауд мемлекеті ғой, Сауд Арабиясы деп аталады ғой. Сауд Арабиясының патшалығы тағы да бір күрделі жөндеуден өткізген екен. Қағба осындай нелерден өткен бірнеше мәрте. Енді бұл жерде не істеп жатыр бұлар деп айтқан шығарсыздар, ә? Бір нәрсені айтып кетейін. Қағбаның үстіндегі нәрселер қасиетті емес, кіндік қасиетті. Қағба тұрған орын бар ғой, фундамент құйылып тұрған, сол орын қасиетті. Түсінікті ғой, ә? Оның үсті ауысып тұра беруі мүмкін, онда ешқандай проблема жоқ. Бірақ кіндік не істемеу керек? Кіндік ауыспау керек. Кіндік қағба жерін Алла Тағала таңдаған кіндігі ол қағба міне. Мінеке осындай жаңағы қағба жөндеуден өткізген екен. Енді ештеңені ұмытпадық па деп ойлаймын енді. Басым көзқарасты айттым ғой, ә? Басым көзқарас Ибрахим алейхиссаламнан бастап алынған, ә? Енді пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям мінеке қағбаны не қылғаннан кейін, қайта тұрғызу жөндеуден өткізгеннен кейін, жасы 37-ге келген кезде пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям түс көре бастайды. Көрген түсі бар ғой, ертеңіне сол таңның шапағы сияқты анық орын алып жатады. Ибрахим алейхиссаламда да көрді ғой түсті, дұрыс па? Түсінде баласын бауыздап атқанды көрді. Бұл уахидің бір несі бөлігі, 46-дан бір бөлігі. Пайғамбарлықтың 46-дан бір бөлігі уахидің бір түрі. Түс. Енді қалымдарымыз айтады ғой, егер де пайғамбар салсамға бірден Жабрил алейхиссалам келетін болса дейді, түс жоқ, тым жоқ. Онда пайғамбар не істеп қалады дейді? Әбігерге түсіп қалуы мүмкін еді дейді. Алла Тағала жайлап 37 жасынан бастап дайындады. Түс көреді, ертеңінен сол түс анық болады. Хадиша анамызға айтады, ана түс анық бұл кәдімгі болып жатады. Сөйтіп қағбаның Меккеден шығып сыртта кетіп бара жатса, кейбір талдардың сәлем беріп иіліп жатқанын көреді ше пайғамбар салсын. Қасында бір тастарды көреді, тастар да сәлем беріп жатады. Ассаламу алейка я Мухаммад, я Расулла. Сөйтіп пайғамбар салсам не дейді? Мен ол тастарды қазір де танимын деп айтатын болған ше. Қазір мен Меккеге баратын болсам, танимын сол тастарды деп айтатын болған. Сәлем беретін тастарды танитын болған пайғамбар салсам. Талдарды танитын болған. Шошып кетпес үшін пайғамбар салсам жайлап не істеп жатыр? Алла Тағала дайындап жатыр. Осылай басталды дейді, Айша анамыз айтады. Пайғамбар салсамның пайғамбарлығы түс көруден басталды дейді. Сөйтіп түс көрді, одан кейін жаңа сәлемдерді көрді. Жайлап сөйтіп бір күні жеке қалғанды жақсы көре бастады дейді пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям. Жеке өзі қалатын еді. Сөйтіп 37-38-ге толғаннан бастап мынау Хайра үңгірі бар ғой, жаңа Нұр тауы. Білесіздер, ә? Джабал Нұр дейді ғой, Нұр тауы. Теңіз деңгейінен 650 метр биіктікте орналасқан. Енді едәуір биік, енді анау-мынау барған адам сабыр жете қоймайды, ә? Барып төбесіне шығам дегенге дейін біраз жер анау. Жаңағы жерге пайғамбар салсам
Şık bir dedim, 10 kiydi 3 günlük tamak alıp gidiyor dedikince. Şık kiydi 10 günlük tamak alıp gidiyor dedikince Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Sol yerde yalnız özü oturup İbrahim aleyhisselamdan kalgan kibir şarkı resimlerde orındaydım bulgan dedi. Yani yalnız Allah'a gana. Sıyınu degen meseledi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem jaylap süйтип отырып ана Хира үңгірінен бар ғой жан Нұртауының жоғарысында Хира үңгірі. Соған қарасаңыз Мекке ана бір кішкентай болып көрінеді. Кішкентай бір нүкте сияқты алдыңда. Сол жерге қарап отырып Пайғамбар салсам қатты ойлана дегенде. Не деп ойланады? Кішкентай Мекке дейтін ана. Алақанға сыймайтын төбеден қарағанда. Осылай азып атыр дейтін адамдар. Азғанда да сұмдық кеткен ғой жаңа қағбан тыр жалаңаш айналу деген сөз. Адамсықтың шегін кетіп жаңа ғана хақ шегініп атыр, не қылып атыр. Әлем қандай болып атыр деген нәрселер Пайғамбар сонда алаңдатады деген де. Әлем ол қандай болып атыр? Әлем мынадай болып атыр екен. Рим империясы. Уақыт бітіп қалды. Әлем қандай болып атқан келесі сабақта айтайық та. Әлем онша болмай тұр ол қазірдің өзінде. Ал ол кезде де сондай адамдар азған, демек бір не тазалаушы керек болып тұр екен де. Енді әлемнің қандай болып жатқан сұмдық жағдайлар болып жатыр мына жерде. Францияның жаңағы музейіне барсаң көресің дейді ғой әлемнің қандай болған Пайғамбар заманында. Келесі сабақта иншалла Францияның музейі туралы айтамыз. Субханака Аллаһумма хамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта, астагфирук ва атубу илейк. Алла разы болсын баршамызға, Алла тағала баршамызға пайдалы білім беріп, Пайғамбар саламды Ya Rabbim Allah жүрегімізбен өмір баянын сіңіріп сол нәрсені сол кісінің артынан көркем игі түрде ілесуімізді Алла баршамызға нәсіп ете көр. Ілімімізден пайда бер Аллахым Ya Rabbim Allah өзіңнің жолыңда өзіңнің разылығың үшін беріп жатқан сабақтарымызды дәрістерімізді алдым. Пайдалы қыл, адамзатқа пайдалы қыл, Ya Rabbim Қазақ даласына пайдалы қыл. Пайғамбар саласам лайықты үммет болып сол кісінің туының астында шапағатына бөленіп қиямет күні тірілуімізді баршамызға нәсіп ет. Алхамдулиллахи Раббиль алямин, рахметке арқам рахмет. Рахмет Аллахым.